Саяси мәні бар жұмыртқа. Бүгін ауыл шаруашылығы министрлігі сүт, құрт, май және ет өнімдерін алып келіп, мәжілісті бір сәтке базарға айналдырғандай болды. Депутаттар әсіресе жұртты сайлауға баруға шақырған. Жұмыртқаны айналшақтап шыға алмады. Көптің қызығушылығын туғызған жұмыртқаның сыртында 9 маусым күні бәріміз сайлауға барамыз деп жазылған. Сөйтсе, бұл отандық фермердің маркетинг екен. Осылайша қос палата депутаттарын жергілікті азық түлікке қарық қылған ауыл шаруашылығы министрі барлық жетістігін паш етуге тырысты. Дегенмен нарық әлі де импортқа тәуелді. Мәжіліс спикерінің айтуынша, Қазақстан жыл сайын 45 миллиард теңгеге ірімшік, май, сүзбе мен етті шетелден сатып алады. Өнім шығаратын кәсіпорындарда толық жұмыс істемей тұр деп Нұрлан Нығматулин сын қалды. Экспорт көлемі де мүлдем төмен. Шаруалар ірі экспорттаушыға айналудың орнына шетелден ет тасымалдауға мәжбүр. Бұл бағаның қымбаттауына да әсер етіп жатыр. Ал ауыл шаруашылығы министрі экспорт көлемі жылдан жылға артып келеді дейді. Еліміз былтыр 9000 тоннаны шетелге сатса, биыл бұл көрсеткішті 15000-ға жеткізу жоспарланған. Бір жылда, екі жылда ала салып, мынау еттің несін экспорттың көлемін өзгерте салуға болмайды ғой. Ол үшін алдымен өзімізде жаңа малдың басын көбейтуіміз керек. Жаңа мен айтып кеттім, малдың басын көбейту үшін оның азықтық несін көбейту керек. Ауыл шаруашылығы деген ол бүгін айтып ертең шешіле салатын нәрсе емес қой.